Бүгінде жер ортасы жастан асып барам. Отбасым, бала, шаға, немерелерім бар. Өз мамандығым бойынша сүйікті ісіммен айналсам. Зәулім үй, астымда көлік. Бұрын кім едім, қазір кіммін дегендей. Осы күнге дейін жеткізген Аллаға сансыз шүкір деймін. Бірақ өткен күндерден қалған естеліктер еске түскен кездерде жанымды ауыртып қиналамын. Уақыт емші дейді ғой. Дегенмен жанындағы жара жазылғанымен орнында тыртық қалады екен. Ешкімге тіс жармаған, іште бүккен, ащы сырларым есіме түссе, іште қатты күйзелемін. Мұны кімге айта аламын? Айтуға да аузым бармайды. Осы іштегімді сыртқа шығармасам, жүрегім ауырып, жаным қинала беретін сияқты. Сондықтан осы жолды таңдап, жазушы қызға өзім хабарласып, жан адамға айта алмаған сырларымды ақтарып, жеңілдеп қалармын деген оймен сіздермен бөліскелі отырмын. Мейлі мені сынап нерсіздер, сөгерсіздер, бәлкім түсініп жаныма демеу берерсіздер. Не болса да осы ішке бүккен жан сырымды қағаз бетіне түсіртіп, оқырманға, тыңдармандарға ұсынуды жөн көрдім. Мен қазіргі Түркістан облысы, бұрынғы Оңтүстік Қазақстан облысы, Шымкент қаласының маңындағы кішігірім ауылда туып өстім. Отбасында әкем, анам, мен, сіңілім және інім 5 жан едік. Әкем милиционер. Анам сол кездегі ауылдағы пошта бөлімінің меңгерушісі болатын. Мен ес білгелі, әкем жиі ішімдік ішетін. Ішіп алған кездерінде арқасы озатын. Арқасы бар деп айтып жатушы еді ғой, сондай адам болатын. Байғұс анама көрсетпегені жоқ еді. Бірге істейтін әріптестері жолдастарымен жиі қыдыратын. Үйге 2 күннің бірінде қызу келетін. Жоқтан өзгеге ашуланып, анамды домша теуіп, домалатып ұрып қинайтын. Мен сіңілім екеуміз кішкентаймыз. Анам үшеумізді есікке жақындатқызып қойып, өзі отырып алып бізге қарай пышақ лақтыратын еді. Анам көзін жұмып алып, бізді қауқалап тістеніп жылайтын. Біз қорқамыздан шырқырап жылаймыз. Әкеміз сонда да қоймайтын. Пышақты тигізбей қадаймын деп ойлайды ма, әйтеуір өз-өзіне сенімді болатын. Пышақ суылдап бас жағымызға, жанымызға қадалып жататын. Кейде әкемнен сытылып қашып кететінбіз. Анам сіңілімді көтеріп алып, үйіміз ауылдың шет жағында орналасқан болатын. Сай жақты жағалап қашатынбыз. Сол сай жақта ауылдағы балабақшаның меңгерушісі болып істейтін Нағима апайдың үйіне барып тығылатын едік. Одан қалса көшенің бас жағында жалғыз тұратын ауылдас апаның үйіне барып тығылатынбыз, қонатынбыз. Біздің жағдайымызды ауылдағылардың барлығы білетін. Кейін әкем ұйықтады-ау дегенде, болмаса ертесінде үйге бірақ қайтатынбыз. Анамның бетінде, мұрнында сол кездерде әкем салған тыртықтары бар. 1-2 рет әкемнің мұндай қорлығына шыдай алмай, Нағыш апамыздың үйіне кетіп те қалдық. Анам ажыраспақта болды. Бірақ жалынып, жалпайып әкем келіп қайта алып кететін. Сөйтіп біраз күн ішпей жақсы жүретін. Кейін сіңілімнен кейін анам тағы құрсақ көтерді. Есімде қалғаны анамның іші кәдімгідей білініп қалып еді. Бір күні кештетіп жұмыстан әкем әдеттегідей ішіп келіп, анамның аяғы ауырлығына қарамастан анам тұрды. Біз тағы сытылып қашып, Нағима апайдікінде тығылдық. Содан ол кісі нағашыларыма хабар беріп, солар келіп бізді алып кетті. Содан кейін нағашы апам бұл ішкенінде ұрғанды қоймайды. Осылай жүріп бір күні сені майып қылып өлтіріп қояды деп, анамды түпкілікті ажырастырып алды. Кейін анамның айтуынша, әкем жап-жақсы жүретінде екен. Айлықтары жақсы, астарында ызған көлік, әріптестермен демалыстарда үйге қонбай қыдырып кететін екен. Анам кейде әкемнің қалтасынан, көлігінен әйел адамның заттарын тауып алып, сұрасам мойындамайды екен. Анам соны сезіп, білсе де үндемей, барын ішіне жұтып жүре беріпті. Тұрып жатқан үйіміз анам істейтін поштаның меншігі,
яғни пошта ғимараттың артындағы бөлшек еді. Әкем мен анам ажырасып кеткеннен кейін әкем өз үйіне анасы мен бауырларына кетті. Біз нағашы апамыздың қолында қалдық. Көп ұзамай анам ұл босанды. Ініме 2 айдай болған кезде әкеміз қайтыс болды деген қаралы хабар келді. Сөйтсек, әдеттегідей әкем ішіп алып, өз ағасымен ерегесіп, қой дегенге қоймай, арты төбелеске ұласыпты. Сөйтіп ағасының 2 ұлы әкемізге қол көтердім деп, әкемізді аямай тепкілеп соққыға жыққан көрінеді. Содан көршілер араласып, жедел жәрдем шақырыпты. Әкемнің төменгі еркектік мүшесі жағына қатты зақым келіп, қан сырап, жолда кетіп бара жатқанда, ауруханаға жетпей қайтыс болыпты. Осылай әкем 30 жасында өмірден озды. Анам 3 баламен жесір қалды. Сосын ағашыларымыз бірігіп, апамыз бар. Сол бұрынғы ауылымыздан үлкен үй алып берді. Алдында үлкен 2 жаңғақ ағашы болатын. Сол төгіп піскен кезде соны жинап сатамыз, қалғанын жейміз. Бақша егеміз, отын тасимыз. Балалық шағымыз ауыр еңбекпен өтті. Не әке мейірін көрмедік. Сөйтіп бұйығы жасқаншақ болып бой жеттім. Мектеп бітірген соң анам тірнектеп жинағаның бәрін салып, мені медициналық колледжге оқуға түсірді. Шым қалаға келдім. Студент атанып, жүрегім лүпілдеп қуандым. Жарқында жарық ересек өмірім басталды. Мінезім тұйық еді. Студенттік өмірім бір сарында өтті. Бар көңілім оқуда еді. Өйткені үйдің үлкенімін. Оқуымды аяқтап, жұмыс істеп, анама болсуым керек. Сөйтіп 2 жылдан кейін диплом алып, мамам болып, қалалық ауруханаға жұмыс орналастым. Айлығымды жинап, ауылдағы үйді сатып, Шымкентке жақын нағашы жұртымыздың жанынан үй алдық. Анам сауда сатықпен айналыса бастады. Сөйтіп жүріп өзі қатарлас бір кісімен көңіл жарастырып, қазақша неке қиғызып тұрып жатты. Дегенмен ол кісі бізге бөтен еді. Жақын тартып ауыр басып кете алмадық. Сіңілім бой жетіп, әнем ер жете бастады. Осы есейген шағымызда өзім қатарлас құрбыстарға қарап, кейде әкеміз тірі болғанда 4 құбыламыз түгел бұлай қиналмас бедік деп ойлайтын. Мүмкін қазір әкем тірі болса, ішкенін қойып, жақсы жаққа өзгерген болар ма еді. Әнім де әкемді көрмедім. Ол тірі болғанда басқаша болар ма еді деп жайтатын. Бірақ әкемді еске алғанда санамда сол ішіп, анамды ұрып, бізді қорқытатыннан басқа ештеме қалмапты. Інімнің осын барлығын көрмей өскенде дұрыс болды ма деп ойлап қоятын кейде. Уақыт жылжып өтіп жатты. Осылай жүргенде бір күні жұмыстағы әріптесім әрі құрбым тұрмысқа шықты. Сөйтіп бізді бірге араласып жүрген достарын үйге көрсетпек болып қонаққа шақырды. Барып үйлерін көрдік, күйеуімен таныстық. Сол жерде құрбымның күйеуінің нағашысымен таныстым. Кеш бойы менен көз алмай қайта қарай берді. Шырын құйып, әңгіме дүкен құрып, арасында қалжынып маған ерекше көңіл бөліп жүрді. Бір-бірімізді ұнатып қалғандаймыз. Бұл менің алғаш қыз болып жігітпен сөйлесіп, ұнату деген сезімді басымнан кешіп жатқан еді. Әлгі нағашысы есімі Дәулет, бәрі оны Дәукен дейді. Әнді жақсы айтады екен. Дауысы керемет. Сол кештен соң мені үйге дейін шығарып салды. Осы қалада жүк таситын шағын мекемеде жүк көлігін жүргізуші болып жұмыс істейді екен. Мінезі жайсаң, ашық жарқын ақ көңіл жігіт екен. Бір-бірімізге жұмысымыздың телефон нөмірлерін беріп, хабарласып тұратын болдық. Кейінірек көңіл жарастырып, кездесіп жүре бастадық. Бір күні әпкемнің үйінде отырыс жасаймыз деп мені шақырып алды. Барсам ешкім жоқ. Қонақтары келмеген шығар деп ойласам, шағын ғана стол жасап дастархан жайып қойыпты. Келіп қалады, кел отырайық деді. Отырып екеуміз кешкі ас іштік. Сосын сезімнің жетегінде кетіп, сол түні жігітімен қосылып қойып, пәктігімен айырылдым. Болар болған соң көңілім құлазып жыладым. Жігітім жыламашы, мен сені шын жақсы көремін. Үйленемін деді. Мен оған сендім.
Бір айдан соң кезекті ақылы демалысының уақыты келіп, ауылға анамның жанына барып, демалып келмек болып ауылға қайттым. Жігітім қалада жұмысын істеп қала берді. Ауылға келген соң біраз уақыт өткен соң жүрегім айнып, қосып, асқа тәбетім тартпай қалды. Сөйтсем, сол бір рет қана болған төсек қатынасының аяғым ауыр болып қаптым. Нені істеймін? Жігітімнің жұмысына телефон шалып хабарластым. Ол демалыстан келген соң сөйлесеміз деді. Арада бір ай өткен соң жұмысқа шықтым. Дәукенің жұмыс орнына бардым. Екеуміз сөйлестік. Сөйтсем, жақын ағасы қайтыс болып, дәл қазір үйлене алмаймын дейді. Ал мен не істеймін десем, қазірше қоя тұршы дейді. Біз қоя тұрғанмен ішімдегі шарана күн санап өспей ме? Анам басқа жұрт білсе масқара болмайын ба? Қысқасы қалайда тездетіп үйленуіміз керек. Әрекетімді қыл деп кетіп қалдым. Сыртым бөтін, ішім түтін. Ойым сан сақта. Жігітіме сенім өшіп, не істерімді білмей күндер өтіп жатты. Жігітіме хабарласам, әрдемені бір айтып қипақтайды. Сөйтсем, жігітім 4 жасынан әке шешесінен айырылып, ағасы мен жеңгесінің қамқорлығында өсіпті. Қазіргі уақытта бар айырлығын солардың алақанына салады екен. Өзі левый жасап соған күн көреді екен. Жастайынан жеңгесі бағып өсіргендіктен, сол кісінен қатты қамығатын көрінеді. Ал ол кісілер бар ақшасын алып қылып, жоқ қылырады. Құрдымға батырып отыра береді екен. Содан үйленуге жағдайым жоқ деп ашығын айтты. Сол кездерде анамыз болашақта жар таңдасаң, біліміне, жағдайына қара деп айтпапты, үйретпепті. Махаббат, сүйдім, күйдім деп алғаш сөз салып, ұнаттым деген жігітке тұрмыс жағдайын білмей жатып, үйленбей жатып, сезім жетегінде кетіп үлкен қателік жасаппын. Амал қанша? Мұның барлығын кеш ойландым, кеш түсіндім. Мен оған қатты ренжідім. Ер емес, ез екенсің. Сөзіңде тұра алмадым деп қатты кейдім. Не болса да баланы алғызбайым, туамын дедім. Тауым шағылысып, демалыс күні ауылға бардым. Жігітімнің ауылын сұрастырып біліп алған болатымын. Бар ар-ұятты белге түйіп, ауылына аға жеңгесіне бардым. Мән жайды түсіндірдім. Сөйтсем, жеңгесі, көріп тұрсың, шиттей 5 бала шағамыз бар. Жағдайымыз мәз емес. Дәл қазір Дәукенді үйлендіре қоятындай жағдайымыз жоқ деді. Шынымен ол кезде кеңес одағы дырап, Қазақстан егемендігі алып, ел жағдайын қиын, тұрақсыз уақыт болатын ол кезде. Тағы тауым шағылып, көңілім құлазып үйге қайттым. Ертесіне менің барғанымды естіген ау жігітім хабарласты. Жақында үйленемін, әрекетімді жасап жатырмын. 2 қой алдым бүгін. Бірін өлтіреге, бірін беташарға соямын. Кешке үйіңе келейін, анаңмен танысайын дейді. Қуанып кеттім. Кешке келіп анаммен танысып, үйленгісі келетінін айтып, алдынан өтті. Менің қуанышымда шек жоқ, көңілім орнына түсті. Қалаға қайтып жұмысымды істеп жүре бердім. Жігітімді көріп тұрамын. Ол шамалы қаражат жинап алайын деп үйленуге дайындалып жүр. Осылай жүргенде аяғым ауырлағанына 5 ай болып қалды. Кезекте демалыс күні ауылға барғанда, анам кешке моншаға барып келек деді. Мен бармайым десем де, қоймай ертіп барды. Амалым жоқ, бардым. Ішке кіріп шешінген соң, ішімді көріп анамның аузан қиып қалды. Өзім арық болғандықтан кең шалбар, көйлек киіп жүретмін. Ішімде қатты үлкен емес еді, білінбейтін. Содан жуынбастан жанымды шығарып ұрысып үйге алып келді. Өгей әкемізге айтып, екеуі ақылдасып, ертесінде мені көлікке отырғызып алып, көрші ауылға жігітімнің үйіне бардық. Үйлер кішкентай арықтың арғы бетінде еді. Көлікті сол арықтың бергі бетіне тастап, көпірден өтіп, жігітімнің үйіне жаяу бардық. Арықтың бойында мал жайып жүрген, көшеде отырған біраз адамды көрді бізді. Сөйтіп адамдар аға жеңгесімен сөйлесіп, балдарын қолмен істегенді моймен көтерсін деп, мені сол үйге тастап кете барды. Ол кісілер үндеместен жігітімді шақыртып, бәрі сөйлесіп, өлтірісіне деп, жігітім алып қойған бір қойды адамдардың көлігіне салып беріп шығарып салды.
Сөйтіп мен осылай тұрмысқа шықтым. Анам өз қолымен апарып тастады. Сөйтіп анамдар кеткен соң жігітім жақ ертесінде беташар жасауға дайындалық жасады. Мен отырмын жылап сықтап қарбет болып. Жігітім анамның алдынан өтіп еді ғой. Сәл шыда салып кетер еді. Бұлай әкеліп тастағанша аяғым ауыр болса да, жігітімнің өзі алып келген дұрыс еді деймін. Сонымен отбасылық өмірім басталды. Абысыным барғаннан жақтырмады. Бірден осы шешең өзі әкеліп тастаған сені. Ішің шермейіп өзің келгенсің деп бетіме баса беретін еді. Күйеуім оған қарап ештеңе дей алмайды. Жастайынан осы кісінің тәрбиесінде болды. Бағып қағып өсірді. Бірақ күйеуіме деген ешқандай жанашыр сезім болған емес. Күйеуім ол кісіні шешесіндей көретін еді. Ол кісіден именетін. Әйтеуір обалы не керек, күйеуім мінезі жұмсақ, жайлет. Анда-санда ішетін. Бірақ ішсе де мазаламайтын, жатып ұйықтап қалатын. Монысына шүкір дейтінмін. Әкем секілді болса қайтер едім. Сөйтіп қалаға қатынау қиындау болған соң, ауылға кішкентай медициналық бөлімшеге ауысып, жұмысымды жалғастырдым. Сол үйдің қағидасына сай абысыным, күйеуім екеуміздің бар айлығымызды алып отыратын. Қыс түсіп, күн суытты, мен әлі туфлимен жүрмін. Күйеуімнің үстінде жұқа күздік күртеше. Содан мен келесі айлығыма базарға барып, өзіме етік, күйеуіме қыстық куртка сатып алдым. Моныма абысым қатты ашуланды. Бар тапқандарыңа киініп алып, не ішіп жейсіңдер, енді арам тамақ болайын дедіңдер ме деп. Мен, аяқ киім куртка керек, қыс мезгілі тоңып жүрміз десем, сенің тілін шайын депті ғой деп, неше тілін айтып, қақаған қыста үйден қуып шықты. Күйеуімде шыдамның шегіне жетті ме, кеттік қалаға. Өлмейміз. Аяқ астынан жиналып қалаға кетікте қалдық. Күйеуім бұрынғы жұмысына барып келіп істеп жүрген. Қалада 2 қабатты үйдің астыңғы қабатын жалға алдық. Мен декреттік демалысқа шықтым. Көп ұзамай қыз босандым. Күйеуімнің қуанышында шек жоқ еді. Өте балажанды еді. 40-мнан шыққан соң достарын шақырды. Қызды болған тойлады. Сол күні жап-жақсы ішті. Таң қылаң бере, барлығы тарқады. Қонақтар кеткен соң қызым жылап жатыр екен. Жаныма келіп қызымды емізіп отырғам. Күйеуім келіп қарады да мені жуынатын бөлмеге барып келейін деді. Мен жақсы деп отыра бердім. Бірақ жуынатын бөлменің есігі ашылып жабылғанда шиқылдайтын. Алайда ешқандай дыбыс естілмеді. Барып қарайыншы деп ойладым. Шығып қарасам онда жоқ. Сыртқа шығып кетмекен деп сыртқа шықсам, 2-ші қабатқа көтерілетін темір баспалдақта күйеуім қырылда басылып тұр. Зәре құтым қалмады. Жүгіріп үйге кіріп пышақ алып, шығып, бастан-былық әйтеуір көтеріліп жіпті кесіп жібердім. Күйеуім сылқ етіп жерге құлай кетті. Үйге сүйреп кіргізейін десем әлім жетпейді. Сөйтіп көрші үйде тұратын ауылдас үлкен кісі бар еді. Сол кісіге жан ұшыра жүгіріп барып мән-жайды айтып, үйге ертіп келдім. Көршіміз кешегі тойлағандары жаман еді, қайта-қайта магазинге жүріп, ара қалып, соңы тыныш тарқаса деп едім деп, келе сала дәукенді екеулеп демеп үйге кіргіздік. Кәдімгі ақ пресс жіпке асылыпты. Жіп кішкене мойынның терісін қиып кетіпті. Күйеуім жөтеліп, қырылдап, өз-өзіне келе бастады. Анам мен үйге әкем келді. Қорыққаннан оларға хабар берген болатмын. Сөйтіп әлгі көрші аға күйеуімді қазақша оқып жіпті жағып жіберді. Күйеуім бір ажалдан қалды. Кейін неге бұлай істедің десем, өзі де білмейді неге екен. Сөйтіп бұл жайлы ешкімге тіс жармадық. Жабулы қазан, жабулы күйінде қалды. Күйеуіммен болған жағдайдан соң жұмыста қысқарту болып, дәукен жұмыссыз қалды. Сөйтіп елге қайтамыз, ауылға барып тұрамыз деп қайта ауылға көштік. Бірақ аға жеңгесіне бармай ауылдан бір емші кісінің үйінің алдындағы 2 бөлмелі времянкасын жалға алып тұра бастадық. Мен декреттік демалыстамын. Күйеуім көрінген жұмысты істеп жүрді. Ауылда жұмыссыздар көп, қатарластарымен жиі ішетін болды. Далбаласап кей күндері маған кет дейтін. Бірде аш, бірде тоқпыз. Осылай жүргенде екіншіме аяғым ауырлады. Бір күні сыртқа шықсам, қызымды тосатын горшогында бір шүберек байлаулы тұр. Бұл не тағы деп ойлап тастадым. Қайта айналып тағы қарасам, әлгі шүберек тағы байланып тұр.
Сосын алып тастап терезеден горшок тандыдым. Сөйтсем әлгі шүберекті сол үйдегі емшінің әйелі екен байлап қоятын. Ауылдағылардан естіген болатынмын. Бұл кісінің әйелі сондай ырымшыл екен. Бір қолы істемейтін еді. Салбырап жүретін. Естуімше бір күні емші ата басқа ауылға кісі емдеуге 2-3 күнге кеткенде, үйге емделуге келген кісілерді мен емдей берем деп, емші атаның қамшысын ұрып емдепті. Содан кейін сол қамшы ұстаған қолы істемей қалған көрінеді. Қамшы өте киелі екен. Емшіден басқа кім көрінгенге ұстауға болмайды екен. Сөйтіп әлгі шүберекті ұстап апаға барып, неге бұл шүберекті менің қызымның горшогына байлап қоя бересіз десем, ол кісі менімен айғайласып, ұрысып мойындамады. Ертесінде қызым былқ-сылқ етіп тамақ жемей, қызуы көтеріліп қатты ауырып қалды. Жаным қалмай қатты қорқып кеттім. Сезгендей сол күні анам мен өгей әкем немеремді көреміз деп келе қалғаны. Қызымды көріп анам да қорқып кетіп, көлікке отыра салып ауруханаға кеттік. Жолай анам көрші ауылдағы дем салып, аластап емдейтін бір кемпір бар, соған кірейік деп, сол кісіге кіріп, қара тауығын сойғызып, соның қанымен қызымды аластап, оқып емдеді. Қызымның беті бері қарар емес. Сөйтіп ауруханаға барып, жан сақтау бөліміне жатқызды. Қызым 2 күннен кейін әупірімдеп беті бері қарап, тамақ жеп, оңала бастады. Ауруханада біраз уақыт жаттық. Осы уақыт аралығында күйеуімнен басқа ешқандай туысы келіп, бір хабар алмады. Және қыз босандым. Есімде қалғаны осы 2-ші қызыма аяғым ауыр кезде халваға жерік болып, соны алуға ақшамыз болмай жылап жүретінмін. Босанғаннан кейін жағдайымыз мүлде қиындап кетті. Күйеуім де әбден ішкілікке салынды. Бір күні шыдай алмай анама хабарласып кетем. Ажырасам дедім. Анам келіп, жағдайың осылай болса алып кетейін деп жиналып жатқанда, күйеуімнің туыстары келді. Әпкесі, жездесі, абысыным. Сөйтіп анаммен сөйлесіп, енді қарасамыз. Кішкентай балаларды ойлайық деп, жездесі біздің жанымызда болады. Дәукенге жұмыс тауып беремін деп, бізді өздерінің жанына көрші ауылға көшіріп алып кетті. Жездесінің әл ауқаты жақсы, әсі өрге жүзіп тұрған кезет. Бензовоз көлігімен Тәжікстаннан бензин тасып сатады екен. КамАЗдарды жалға алып, карьерден құм, топырақ тасып, кішігірім кәсіппен айналысатын ұқсайды. Көшіп келген соң Дәукенді бір КамАЗға отырғызып қойды. Тұрмысымыз ақырындап жақсара бастады. Бірақ жездесі, осы КамАЗды өзіме аударып сатып алайын, сосын сендерге үй әперемін деді. Күйеуіме көлік жүргізген соң ішкенін азайтты. Бар тапқандары жездемнің кассасына қойылады. Күйеуіме аз ғана ақша беріп қояды. Арада 1 жылдай уақыт өткен соң менің тағы аяғым ауырлады. Ішім күн санап емес сағат сайын өсіп келе жатқандай еді. Ерекше үлкейіп кетті. Бәріміз таңданамыз. Дәукен, сен әлгі жатырына баласын жасырып туатын белгілер секілді болдың ғой деп күлетін. Күйеуім осындай қалжыңбас көңілді жігіт болатын. Кейде жатып алып термелер тыңдайтын. Сонда бір термеде күйеуі қайтыс болған келіншек жолдастары бата оқуға келсе, есігін құлыптап алып ашпай қояды екен. Соны тыңдап алып күйеуім, ертең мен өлгенде жолдастарым Құран оқытып келсе, сен де есікті іштен құлыптап алып ашпай қойып жүрме деп қалжыңдайтын. Мен қойшы қайдағы жоқты айтпай деп күлетінбіз. Осылай жүргенде дүниеге құныққан әпкесі мен жездесі бізді шеттете бастады. Үйден ақша ұрланды деп, оны бізден көріп, болмашы ұсақ түйекке ұрыс шығарып, бізді елге жамандап, не бір құйтыртқы іс-әрекеттер жасай бастады. Өздерінің жағдайларын жақсылап жасап алды. Сосын оларының мұнысына шыдай алмаған біз тағы да сол ауылда пәтер жалдап бөлек кеттік. Кейін бәрінің арты ашылды ғой. Үйінен ақша ұрлап жүрген өздерінің күш ұлы екен. Жаңа көшкен пәтеріміз кең еді. Сол жылы 29-ға келер жаста Дәукен туысқандарыңды шақырып туған күніңді жасап берейін деп еді. Мен қойшы не ар емес, не бер емес. 29 жасты тойламай-ақ 30 жасымды бірақ жасайық десем, болмай, қой сойып туған туысты шақырып үлкен етіп туған күнімді атап өттік. Сонда араласып жүрген бір кісіге сөз бергенде, Дәукенді бұл жігіттер біздің шағымызға жүрген еді деп айтқанда, күйеуім қалжыңға ұластырып, аға, шаңның да алдыға шығып кететін кездері болады деп еді.
Сол сөз санамда қалып қапты. Туған күн өткеннен кейін төменгі жағымнан қан кетіп ауруханаға түстім. Сөйтіп дәрігерлер босандырып аламыз деді. Қыз босандым. Сөйтіп ішім әлі үлкен. Акушер послерод шығады деп күтіп отыр. Шыға қоймаған соң қолын салып еді, шошып кетті. Ой, бұл мында екіншісі бар екен ғой деп, оны да босандырып алды. Сөйтсек егіз екен, ұл мен қыз. Оларды көріп қуандым ба? Толқып бірден қан қысым көтеріліп кетті. Дәрігерлер дәрі егіп мені ары қарай бөлек алып кетті. Өз-өзіме келе алмай қанша уақыт жатқан білмеймін. Ертесіне бірақ ояндым. Қарасам орнымнан тұра алмаймын, жүре алмаймын. Мен Бекені шақырттым. Сөйтсем дәрігер келіп маған, Бекен болыңыз. Егіздеріңіз шетінеп кетті дейді. Бұл қалай болғаны деп басым дыңғылдап көз алдым тұмандана бастады. Екеуі де дауыстар шығып кәдімгідей жылап толып еді ғой деймін. 7 айдың жүзін көріп қалған балалар. Ой бұ деп ішім ашып жүрегім ауырды. Дүние есігін аша сала көрер күндері болған ма деп, Аллам бұл балаларының қызығын көруді жазбады ма сонда деп өксіп жыладым. Іште қатты уайым қайға салындым. Кейін өз-өзіме келіп жүре бастағаннан кейін сол жердегі жандағы әйелдер, балаларыңыз тірі туылған екен, сондағы дәрігерлердің салдығырттығынан балаларының бетін жауып бытовой бөлмеге қоя салыпты деп естідім. Өзімде жуас едім ғой, жылынып тұрған жоқпын. Оны даулап айғай шу шығармаппын. Не қайын жұртымнан ешкім келіп араласпады. Алланың ісі ғой деп қоя салды. Сол күйі жабулы қазан жабулы күйінде қалып қойды. Кейін ауруханадан шығып, үйге келген соң, азан шақырып балаларға сағындық, сағыныш деп ат қойып, жер қойнына тапсырар алдында. Шомылдырайық деп орап қойған салафанды ашсақ, әппақ балпанақтай ұлым мен қызым, періште сынды томпиып ұйықтап жатқандай. Оларды көргенде ішім удай ашығандай. Екі көкірегім ісіп, қызуым көтеріліп қатты ауырып қалдым. Сол кезде ақша беріп балалардың аузына тамақ тамызып, жақсылап қарағанда тір қалып жетілер ме еді? Ол кездерде УЗИ де болмады ма? УЗИге де түспеппін. Тіпті өз дәрігерімде егіз екен білмеді. Осындай балаларға арналған арнайы инкубатор да болмапты. Әрі сол кездегі дәрігерлердің салғырттығынданым ба, соның барлығы есіме түссе жыным шығып, жаным қиналып, жүрегім ауырып кетеді. Сөйтіп балаларымды жерледік. Келген кісілер мына екі қыздарың аман болсын. Жассыңдар ғой, әлі-ақ арттарыңнан іні, сіңлілер ереді жатар деп жұбатып жатты. Осылай қайғыдан қан жұтып, көңілсіз күрең күндеріміз өтіп жатты. Күйім сол баяғы карьерде құмтас тасып жұмыс істеп жүрді. Бір күні күйім түнде келмеді. Таң атты әлі жоқ. Мен жездесіне хабарластым, ол да білмейді екен. Мен ішіп камазын соғып ба, бұзып ба қойып, соны айта алмай қашқақтап жүрме екен деп ойладым. Сөйтсем сол карьердің басында тұратын күзетшінің будкасынан түнде өрт шығыпты. Ішінде күйеуімен күзетші болған екен. Екеуі біраз ішкен көрінеді. Сөйтіп өрт шыққанда екеуі шыға алмай, тірідей өртеніп кетіпті. Осылай хабар келгенде мен қатты есеңгіреп талып қалдым. Сене алмадым. Мүмкін анамды күне кеткен болар деп далбаласылап, әлде мені бір ойладым. Бір кезде анам алыстан дауыс салып жылап келе жатқанда ғана есіл ерім кеткен екен ғой деп соңғы үмітім үзілді. Желкесінен басқа бүкіл денесі күйіп кеткен күйеуімді алып келді үйге. Бет жүзін көре алмадым. Жезден бәрібір күйіп жанып кеткен, көрінетін жерде жоқ. Одан да бетін ашпай қой деп, жылай-жылай күйеуімді жер ананың қойына тапсырдық. 31 жасы еніне жеткенде, жан-жарым қош демей, мәңгілік тыныштыққа кете барды. Сол күннің ертесінде бір қайным миына қан құйылып кетіп, ауруханада ол да көз жұмды. Әулетіміз қара жамылып қатты қайғырдық. Күйеуімнің жетісі өтті. Әр бейсенбісіне әйтеуір далбасалап күріш басамын, картоп қуырамын. Бастысы дәукеніме арнап құран бағыштап еді. Екінші бейсенбісін жасап жатқанда қайын әпкем келіп, сен қатын өзім білдіге санап, ақылдаспай інімнің
әр бейсенбілігін өзің өткізе бересің бе, деді. Мен іштей қатты ашуланып, Құранға келді ме жоқ, менімен ұрсуға келді ме деп білмеймін. Сосын мен, жағдайымды беске білесіз, өздеріңіз не істеп жатсыздар? Жағдайың қалай деп сұрамаған соң, тапқамды қойып білгенімді жасап жатырмын да, дедім. Өзім күйеуімнің қазасынан кейін есімді жия алмай, қайғыдан қан жұтып жүрсем, қайын жұртым әрде мені айтып, менімен дауласып ұрсып жүр. Күйеуімнің қырқы өткен соң, ана мұнда қалып не істейсің? Не үйің жоқ, сен алып кетейін. Мен не жесем соны жеп, не ішсем соны ішіп, жанымда боласың, деді. Сөйтіп күйеуімнің жездесіне айтып, бар затымды жинап, КамАЗын күтіп отырғанбыз. Түс болып барады. Келмей кеткен соң өзім карьерге бардым. Барсам үлкен баласам, КамАЗын айдап, беймарал тасын тасып жүр. Әй, Баука, біз осы көлікті күтіп отырмыз ғой, неге кел шығып кеттіңдер десем, әкем маған онда ештеме айтқан жоқ, дейді. Мен ашуланып жүр, менімен осы соңғы рет көшіріп апарып тастасаңдар, онан кейін мені іздемей-ақ қойыңдар деп, КамАЗына отырып үйге алып келдім. Жолымды теткізіп, төркіме көшіп келдім. Келген соң Баукаға, мә, бензиніңе деп 2000 теңге бердім. Жоқ, жеңге, керек емес деп, айтарым екен десем, олай демеді. Ақшаны алып, сау боп тұрыңыздар деп, көлігіне отырып қайтып кетті. Қайын жұртымнан қатты көңілім қалды. Сөйтіп 29 жасымда күйеуімнен айырылып, жесір атанып, 2 қызымен төркініме қайтып келдім. Төркініме келген соң анама, мен пәтер жалдап өз алдыма тұрайын дедім. Өйткені өгей әкем бар. Сіңілім оқу бітіріп тұрмысқа шығып кеткен еді. Бірақ енесімен дұрыс болмаған соң анам сол ауылдан 2-ші үй алып қойған екен. Сол үйде күйеуімен тұрып жатты. Інім үйленген, оның да бала шағасы бар. Анамдармен бірге тұрады. Бала болған соң менің қыздармен ұрысып, кейде келіспей қалар. Олардың арасына түсіп, келінмен жақсы болмай қалармын деп, анамның үйіне жақын маңнан жер үйден пәтер жалдап алдым. Анама сауда сатыққа көмектесіп жүрдім. Қыздарым анамның үйімен екі ортада жүретін. Арада жарты жылдай уақыт өткен соң, анам өз мамандығым бойынша ауруханаға жұмысқа орналастырды. Сөйтіп жүргенде сіңілім сол тұрып жатқан анамның 2-ші үйін жасырын сатпақ болып, алдын ала әжептәуір төлемақы алып, күйеуімен Таразға көшіп кетіпті. Содан сатып алушылар келіп, үйді беріңдер, қалған ақшасын төлейік дейді. Сосын мен ойлана келе анама айттым, мама, сол үйіңізді маған беріңізші. Мен үйсіз, күйсіз, пәтерден пәтер де жүрмін ғой, өйстіп жүре беремін бе? Қыздарымды өсіп қалды. Бір жерде өз үйім болып тұрақтап тұрайын дедім. Анам жарты ақшасын тауып берді. Ал мен сол кезде балаларыма асыраушысы жоқ деген жәрдемақыға құжат тапсырып қойып едім. Сол ақшам жиналып түскен екен, айлығым бар. Соның барлығын қосып, үйді сатып алушылардың ақшасын қайтарып берді. Анам ол үйді маған дарсыны қылып жазып берді. Сөйтіп үйлі болып қыздарымен көшіп алдым. Үйге кіріп алған соң анам бір мал сойып, қан шығарып, Құран оқытып, үй тойын жасайық деді. Бұрынғы қайын жұртыңды да шақырайық, қашанға араласпай жүресіңдер деп менің қарсылығыма қарамай, той жасап, қайын жұртымды шақырды. Туған туыс барлығы да келді. Жақсы тілегін тілеп, ізгі ниетпен келгені бар. Одан қалса осы жесір қандай үй алыпты деп, жай қызығушылық танытып келгені бар. Бәрі ішіп, жеп, той тарқар кезде бір топ адам болып, қайын жұртым келді. Анам мен інім оларды күтіп бәйек болып жатса, қайын әпкем тұрып анама сөйлеп жатыр. Кезінде біздің рұқсатымызсыз қызыңызды алып кеттіңіз. Кеткелі бір хабарласпады. Інімнің көзі болған қыздарды бір ертіп келіп көрсетпеді. Үй аламын десе, еңкілдеп тұрып жыладым. Жаңағы құданың іс-әрекеті қатты намысыма тиді. Бұл не қылығы? Қорғаны жоқ жесір деп басынғаны ма? Масқара. Мұны кімге айталам? Анама айтсам, үлкен дау жанжал болады. Екі елдің арасына сызат түседі. Оның үстіне ел не дейді? Тана көзін сүзбесе, бұқа жібін үзбейді дегендей, мені кінәлап, өсектейтін шығар деп ешкімге тіс жарып айталмадым. Осы жағдайдан кейін қатты ауыра бастадым. Белдерім сырқырап,
етеккірім бір келіп бір келмей, денем бір ысып бір суыт. Өзім жұмыс істейтін ауруханадағы әйелдер дәрігерлеріне көрініп едім. Дәрігер: гармондар ойнап жатыр ғой, әлі жассыз, тұрмысқа шығыңыз, сізге еркек керек деді. Содан ойлана келе, осында келгелі қырындап сөз салып жүрген ескі бір танысым бар еді. Денсаулығым үшін сонымен анда-санда кездесіп жүре бастадым. Ол әйелмен ажырасып кеткенмін деген болатын. Сөйтіп күндердің күнінде менің асыраушысы жоқ деп алатын жәрдемақымды, айлығымды есептей бастады. Ақша сұрайтын болды. Сөйтіп бір күні менен шығып үйде ұйықтап жатсам, есікті біреу тоқылдатады. Ашсам бір әйел тұр. Түрі ашулы: сіз осындайсыз ба? Мен азаматтың әйелімін. Сіз оны көңілдес екенсіз ғой. Ұялмайсыз ба? Менен байымды тартып алайын деп жүрсіз бе деп аузына келген айта бастады. Мен бастапқыда тосырқап қалғанмын. Кейін ештемені мойындамай қойдым. Ол әйелді жөнге салып шығарып салдым. Содан кейін азаматпен де ара қатынасымды үздім. Ажырастым деген өтірік екен. Жай менің басымды айналдырып, алдап сулап ақшамды алып жүрмекші екен. Ақымақ болыппын, қанша жасқа келсем де. Сол баяғы аңғалдығым қалмады. Өзіме ашуландым. Обалы жоқ, ақымақпын деп өзіме қатты кейдім. Сонымен жұмысымды істей жүре бердім. Күйеуімді жиі еске алатын болдым. Кейде көшеде кетіп бара жатып, күйеуімнің бейнесі көз алдыма елестеп кетсе, өзіме солқылдап жылайтынмын. Күйеуім ақ құба реңді жігіт еді. Жанымнан өтіп бара жатқан адамдар аңқайып қарап қалатын. Осы кездері біраз күйзеліске түсіп кеттім. Алайда сенетін адамым жоқ. 2 қызымды бағуым керек. Есімді жиып, сыртым бүтін, ішім түтін. Мәнсіз, мағынасыз күндерім өтіп жатты. Бір күні түннің бір уақытысында есікті біреу тоқылдатқанынан оянып кеттім. Ақырын барып, кім бұл десем, есіктің сыртынан мен ғой әпке деп атын атады. Сөйтсем, құда балам екен, келінім ағасы. Мен есікті ашып: мына жүрісің жай ма? Түнделетіп не істеп жүрсің десем, құда балам: осы маңда жолдастарымен отырып едік. Ауылға қайтқанға кеш болып кетті. Қарындасыма барайын десем, құдағидан ұялдым, аздап ішіп едік. Сіздікінде қонып кетейінші деген соң, құда бала ғой, жарайды деп ішке кіргіздім. Жатын бөлмеде қыздарым ұйықтап жатқан. Қонақ бөлмеге төсек салып беріп, шығайын деп жатқанымда қолымнан шап беріп ұстай қалды. Сөйтіп төсекке алып ұрып үстіме шығып алды. Оның тосын әрекетінен қапелемде шошып кеттім. Одан мұндайды мүлде күтпеп едім. Құшағынан сытылып шығайын десем, ең кезерде жігіт емес пе? Менен 3-4 жас қана кіші. Әлім келмей қалдыр. Дауысымды шығарайын десем, қыздарым оянып кетіп, шошып қалама деймін. Әй, мұның не деп, барынша тістеніп, қарсыласып бақтым. Бірақ оған әлім келмеді. Ақыры ол дегенде жетті. Мені зорлап қосылды. Сонымен болар болған соң, ашу заға бұлығып оңбаған болды ма? Арам ойың іске асты ма? Енді жоғалт көзінді дедім. Ол: әпше, кешірші деп, істеген ісіне өкінгендей кейіп танытып жатыр еді. Мен қатты ашуым: жоғал, ендігі көзіме көрініші болма деп үйден қуып шықтым. Есікті құлыптап отырып қалып, еңіреп жыладым. Бөтен емес мыналардың қорлығы-ай, жалғыз жесірді басынғанмай өлгім келді. Өз-өзіме қол жұмсағым келді. Ашу-ыза мен ойым сан-саққа кетті. Қатты қорландым. Сол кездегі жеркенішті сезімдерімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бір кезде кіші қызым мама деп жылап тұрып кетті. Мені іздеп жатыр екен. Қасына жүгіріп бардым. Шошып оянып кетіпті. Қызымды құшақтап алып егіліп жыладым. Мен өлсем бұлардың күні не болмақ? Тұл жетім болып біреуге жәутейін деп қалмай ма? Қалайша бұларды қиып тастап кетпекпін деп өлемін деген ойымнан өзім шошыдым. Өз-өзімді қолға алдым. Ертесінде анама айтып, жандарын шығартайын ба деп ойладым. Олай істесем інімнің шаңырағы шайқалмай ма? Інім мұндай сұмдықты естісе қайнағасын өлтіріп қояр. Ажырасып кетіп балалар қиналар деп өз-өзімді әрең тоқтаттым. Бұлай жүргенше шал болса да тұрмысқа шығып кетейін. Әйтеуір қасымда бір қорған болатын еркегім болса болды деп ойландым. Сөйтіп құда баланың масқара тірлігі жайлы ешкімге тіс жармадым. Сыртым бөтен, ішім түтін. Жан дүниемді күйік шалып жүргемде,
Бір күні жақын құрбым: сені бір кісімен таныстырайын ба? Жасың ғой. Қашанға бұлай жүре бермексің деп, менің ойымның үстінен түскендей болды. Таныстырғысы келген кісінің 3 баласы бар екен. Бірақ әйелмен ажырасып кеткеніне біраз болған екен. Мезі салмақты, жұмысы бар дейді. Мен жарайды, танысып сөйлесіп көрейін дедім. Дұрыс адам болса, ештемеге қарамай үйленемін десе, тұрмысқа шығып кетейін деп іштей бекініп қойып едім. Жұмыстан кейін шағын дәмханаға бардық, таныстық. Сөйтсем мені танитын болып шықты. Қыз кезімде, жаңадан жұмыс істеп жүрген кезімде, бір жиында танысқан екенбіз. Менің есімде қалмапты. Сөйтіп сөйлесіп ортақ шешімге келіп, үйленетін болып шештік. Көп ұзамай анамның алдынан өтіп, кішігірім туған туысты жиып, некемізді қиғызып үйлендік. Күйеуім басында жақсы жүрді. Кейін мінезі шығып, өзінше маған қоқаңдай бастай еді. Мен осынша жасқа келіп, өзімді ұрғызып, болмаса қорлатып қоймаймын. Отбасын құрамын, тыныш өмір сүремін десең, жұмысыңды істеп, жөніңмен жүр. Қыр көрсетіп, қол көтеретін болсаң, осында тамыр танысым жетеді. Қорғаныс деп ойлама. Тиісті жазаңды бергізем деп едім. Күйеуім басылып қалды. Содан кейін үндемейтін болды. Осылай тұрып жаттық. Мен сменге кеткенде қыздарымды анамдікіне жіберем. Жұмыстағы құрбыларым дегенмен біліп білмей, кеше ғана қосылдың күйеуімен. Өз әкелер емес өгей ғой. Қыздарға бірдеме істеп жүрмесін деген тұғын. Сол сөздерге көңілім секем алып, солай істеп жүрдім. Бір күні күйеуім мені отырғызып қойып, мен сенің өзің жоқта қыздарды не үшін анаңа жіберіп жүргенді білмейді, сезбейді деймісің? Мұның еш қажет жоқ, қыздар үйде жүре берсін. Өзім қараймын. Бұларды енді менің балаларым. Оларға ешқандай қиянат жасаймын дейді. Мен оның бұл сөзіне қуанып қалдым. Сөйтіп көңілім орнығып, қыздарды уайымдамай үйге тастап кететін болдым. Жанымдағын сезімді азамат екен ғой деп, ішім жылай бастады. Бір-бірімізге үйренісе бастадық. Елдер де маған басқаша қарай бастады. Осылайша екінші рет тұрмысқа шығып, толыққанды отбасы болдым. Екінші күйеуімнің мінезі салмақты болды. Ашуланып ренжісіп қалсақ та, тез қайта қоймайтын. Екеуміздің бір-бірімізге үйренісіп кетуімізге біраз уақыт керек болды. Күйеуім екеуміз менің үйімде тұрып жатқан болатынбыз. Еркексіз үй білініп тұрады ғой. Үйленгеннен кейін үйге жаңа жөндеу жұмысын жүргіздік. Күйеуім жан-жағын тазалап, қоршап, әдемі дарбаза қойып, навес жасатып қойды. Үйге су тартқызып, бар жағдайым жасады. Бау-бақша екті, гүлдер отырғызып, үйіміз жап-жаңа болып жайнап шыға келді. Өз айтқандай қыздарымызды өз баласындай бауырына басты. Қыздарымды оны жақсы көріп, әке деп айтатын болды. Менен бос уақытымда анама саудаға көмектесіп жүретінмін. Үлкен базар анамның үйіне жақын еді. Бір күні базар тарқаған соң, тауарды жинап, інімнің баласы екеуміз тәшкеге салып үйге қайтып келе жатқанбыз. Тәшке әжептер ауыр еді. Оны екеуміз әрең итеріп келе жатыр едік. Артымыздан бір жеңіл көлік келе жатыр екен. Жанымыздан өте бере қатты сигнал берді. Қарасам баяғы құдашам, әрі құрбым еді. Осы екінші күйеуіммен сол таныстырған болатын. Біздің қиналып келе жатқанымызға қарап, қасындағы әпкесі екеуі тырқылдап күліп барады. Інімнің баласы: әпше, аналар саусағын шошайтып бізге қарап күліп бара жатыр ғой, дейді. Иә, көріп келем дедім. Ішімнен зығырдан қайнады. Бұл құдашамен алдын қарым-қатынасым жақсы болатын. Кейін күйеуім екеумізді бір-бірімізге жамандап ұрыстырып қоятын болды. Содан кейін онымен араласпайтын болдым. Соған жыны келіп, маған қыр көрсетіп жүргендегісі ғой. Анамның үйіне тауарын апарып тастадым да үйге келіп күйеуіме: сен көлік жүргізе аласың ба десем, иә дейді. Олай болса көлік аламыз. Ары-бері шықсақ та қыздармен жаяу жол жүру қиын. Әлгі бір туысымыздың баласы көлік әкеліп сатып жүрген. Соған хабарласып, бар, жиған ақшамызды беріп көлік сатып алдық. Сөйтіп көлікті болдық. Арада біраз уақыт өткен соң аяғым ауыр болды. Бірақ сол кезде барлығымыз қызылшаға қарсы екпе еккізген болматынбыз. Әйелдер дәрігеріне қаралып едім.
Екпеккенен кейін көтерсеңіз бала дұрыс жетілмей қалу мүмкін. Тіпті дімкәс, мүгедек болып қалуы да мүмкін деді. Сосын көп ойланып, жасанды түсік жасаттым. Әттең осы баланы туып алсам деп едім. Оған дәрігерлер солай деген соң амал жоқ, мүгедек болып туылса, өзі де бізде қиналамыз ғой деп осындай қадамға бардым. Алла өзі кешірсін, күйеуім маған бала туып бермедің деп айтқан жоқ. Барлығына түсіністікпен қарады. Оның үстіне алдыңғы некесінен ұлы да, қызы да бар. Хабарласып көрісіп тұрады. Ептеп ел қатарына қосыла бастадық. Бір басым екеуі болып иығымнан біраз жүк түскенде еді. Қасымда сенімді ер азаматым бар. Қорғаным, сүйенішім дегендей. Бұл жігітке тұрмысқа шыққанда жасым 35-те болатын. Қазір 50-ден асты. 15 жыл ынтымақтастықта, бірлікте, сыйласып өмір сүріп келеміз. Екеулеп қыздарымызды өсірдік, оқыттық, ел қатарлы ұзатып, құтты жеріне қондырдық. Бүгінде жиен немерелерім бар. Қазақстанның басқа қалаларында тұрады. Бізге қонаққа келгенде немерелерім атау, апау деп еркелейді. Осыларды көргенде өткен өмірімнің бар қайғы мұңын ұмытамын. Бұрын кім едім? Үйсіз, күйсіз, әркімнен қорлық көрген жесір едім. Қазір осы күнге жеткізген Аллаға мыңда бір шүкір деймін. Анам қазір ақ жаулықты әже болып отыр. Немере көріп, шөбере сүйіп отыр. Інімнің қолында. Денсаулығы жақсы, бақ-қуат. Басына қанша қиыншылық өтсе де, бізді өсіріп, оқытып, шоқытып, қарап, осы күнге жеткізді. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дегендей, аналарымыз аман болсыншы. Әңгіменің соңы. Әңгіме ұнаған болса лайк басып, пікір қалдыра кетсеңіздер.